Бастап пратварна ужимысын жалғастырат студияда Марал Байгара, қайырлы күн. Тамызда коронавирус инфекциясын жұқтыру деңгей өршет. Сырқаттанушылар саны тәулігіне 4000-ға дейін өсуі мүмкін. Денсаулық сақтау министрлігі осындай болжам жасап отыр. Қазір күніне 3000 адам ауырға шалдығады. Дегенмен қыркүйекте сырқат бәсеңсейді. Қазір екпенің 3 түрі, яғни Казвак, Синофарм, Файзер вакциналары ұсынылып отыр. Оның 1 миллион 350 мыңнан астам дозасы бар. Ажар Ғинаяттың айтуынша, жыл соңына дейін тағы 500 мыңда Казвак және балалар мен жүкті әйелдерге Файзердің 300 мың дозасын алу көзделіп отыр. Елімізде өткен тәулікте 2021 адамнан коронавирус анықталды. Індет елордада өршіп тұр. Сарай мақтағы шақарда 958 адам вирус жұқтырды. Алматы қаласында 345 жаңа директор келді. Қарағанды облысында 150 адам індетке шалдыққан. Өзге өңірлерде науқас саны 100-ден төмен. Жалпы елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 1 миллион 354 615 адам. Өзгеде тақырыптар. Қостанайда жергілікті кәсіпорын басшысы жанармай талондарын заңсыз ұрлап өзге тұлғаларға сатып келген. Сондай-ақ жанармай бекеттеріндегі жүк көліктеріне арналған тұрақты да жеңілдетілген бағамен үйлестіріп беріп отырған. Салдарынан қазынаға 20 миллион теңгеге жуық шығын келді. Дәл қазір сот күдіктіні кінәлі деп танып, оған 6 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Сонымен қатар сотталушы пробациялық бақылауға алынды. 2020 жылдың қазанынан 2021 жылдың желтоқсанында дейінгі аралықта 2,5 мың литрден астам АИ-92 маркалы бензинге және 100 мың литрге жуық жазғы дизель отынына талондарды ұрлап 18,5 миллион тенге материалдық залал келтірген. Түркістан облысына қарасты Сайрам ауданының диқандары егін даласын суара алмай сенделіп жүр. Шаруалар жергілікті билік өкілдері Түркістан қаласына су тарту үшін арналарды әдейі жауып тастап отыр дейді. Салдарынан көгініс пен жеміс бақтарына айлап су берілмеген. Енді тамырына нәр бармаған егін алқабы кеуіп барады. Аймақтағы әріптесім шаруалардың шағымын тыңдап қайтты. Ештеңе жоқ, бұл банкрот уже. Все, банкрот. Хикматулла Сайтназаров егін алқабында ерінбей еңбек етіп, бір алқаптан екі рет өнім алуға машықтанған. Көктемде картоп өнімін жинап, алыс жақын ел ішінде саудалады. Ал екінші маусымға 650 мың теңгеге баклажан көшеттерін сатып алып, мол өнім жинауды ойлаған еді. Бірақ ойы іске аспай, ыстық күнде көшеттері көктей солып жатыр. Баклажандар уже жоқ, жоқ. Франк франк қалған. Мұны егер суармайтын болса, бәрі уже банкрот уже. Бұл жерге қазір 600 мыңнан астам ақша тығып қойған. Одан бөлек қазір мен дәрі сойып тастаған. Оның бәрі расход. Осылайша Сайрам ауданда 100-ден астам диқанның шаруашылығы шатқа аяқтап қалды. Ыстық күнде жас өскінгі су жеткізе алмаған диқандар шығын көлемін есептеп, Ақсу өзенінің арнасына күнде жиналады. Көбі картоп пен пияз, сәбіз бен мал азығын еккен. Сондай-ақ жеміс ағашын жайқалтқандар да тіршілік нәріне зәру. Айтуларынша айына 5 күн толық су алуға уағдаласып, алдын ала ақысында төлеп қойыпты. Бірақ осыған дейін тек 6 сағат қана су беріліпті. Су жақсы болмаған екеміз алмаға бастадық. Бір ай болды міне су жоқ, құрыватыр, дарақтар. Диқандар 6 сағат ішінде 1 гектар алқапты суару мүмкін емес дейді. Ал суға жауапты сала басшылары барлығын табиғи жағдаймен байланыстырып отыр. Өзен арнасы бұған дейін Түркістанға бұрылса да, арнада жеткілікті мөлшерде су деңгейі сақталғанын алға тартады. Ал биыл су деңгейі секундына 5 текше метрге дейін түсіп кеткен. Сондықтан су үлестірудің жаңа кестесі бекітіліпті. Бізде 12-13 куб су кеп тұрған еді Ақсудан, таудан. Осы шілде айында қазір 9 кубқа түсті секундына, таудан келеатқан су. Сондықтан бізде 48 каналдың бәріне су жеткізбегеннен кейін біз кестеге өткіздік. Кесте дұрыс жасалмаған ба, или су шаруашылығының мамандары дұрыс тиімді пайдаланбаған ба, халыққа жеткіз, сол кішіне түсінбеушілік болып тұр, оның бәрін ретке келтіреміз бүгіннен бастап. Сайрам ауданда 23 мың гектар суармалы егіс алқабы бар. Жергілікті билік өкілдері Ақсу өзені секундына 20 текше метр су өткізу мүмкіндігі барын айтады. Бірақ алдағы уақытта әлі де ауа райының аптап ыстығының салдарынан су тапшылығы сақталады деп отыр. Сондықтан жоспар бойынша кезекпен үлестіру жұмысы жалғасады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, хабар 24, Түркістан облысы.
Биыл әлемде қуаты 320 гигаватт болатын жаңартылатын энергия көздері іске қосылады. Халықаралық энергетика агенттігі мұны рекордты көрсеткіштеп отыр. Ал Қазақстанда әзірге баламалы қуат көздерінің үлесі 4%-ке тең. Дегенмен электр энергиясының тапшылығы қазірден өзекті. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызы жалғастырады. Я Марал, энергетика министрлігінің дерегінше биыл сағатына 4,5 гигаваттқа жуық қуат көзіне тапшылық туындайды дейді. Елде бірер жылда энергия тапшылығы күрделене түседі. Құзырлы министрліктің есебінше биыл сағатына 4,16 миллиард киловаттқа жуық қуат жетіспеуі мүмкін. Оған ең алдымен жергілікті энергия көздерінде апаттың жиілеуі себеп. 158 электростанциясының 80% ескірген. Сондай-ақ жыл сайынғы тұтыну көрсеткіші еселеніп жатыр. Әрине, мамандар қол қусырып отырмайды, энергетикалық нысандарды жаңғырту арқылы 2026 жылға дейін қуаты 1,5 гигаватт болатын жобаларды жүзеге асырмақ. Таяуда маневрлы электростанциясын салуға аукциондық сауда механизмі іске қосылды. Екі аукцион нәтижесінде Қызылорда және Түркістан облыстарында жалпы қуаты 1,12 гигаваттқа бу газ қондырғыларын салатын мердігерлер анықталды. Халықтың қалтасына салмақ салса да, Қазақстанның бірыңғай энергия жүйесінде тапшылық сезілетін болса, Ресейге сұрау салуға тура келеді. Ал көршілдегі тариф бізден әлдеқайда жоғары. Қытай жаңартылатын энергия көздері технологияларын экспорттау арқылы 100 миллиард доллар таппақшы. Осылайша салада көшілгері тұрған Данияны басып озбақ. Аспанасты елі әлемдік нарықта озық инновациялық тәсілдерді меңгеріп алған. Woodmark сарапшылары мемлекеттің мамандарды, оларға қажет өндірістік парктерді, тіпті кедергісіз тасымал жолдарын пысықтап қойғанын айтады. Қазір жаһандағы жел турбиналарының тең жартысы, күн модульдерінің 66%, қуаттағыштардың 90%-ке жоғы қытайлық өнім. Ішкі нарықта да сұраныс көп. Елімізде жыл басынан бері жаңа көліктер сатылымы 7%-ке төмендеген. Оған жартылай өткізгіштердің тапшылығы, логистика мәселесі, Шығыс Еуропадағы геосаяси ахуал және валютаның құбылуы әсер еткен. Ресейден көлік тасымалының азаюы да мәселені өзектетті. Автонарықты сараптау және мониторинг жүргізу орталығының атқарушы директоры Алмас Дүйсенбай осынау кедергілерге қарамастан көрсеткіштің жаман емес екенін айтады. Жеңілдетілген автонесиелеу жүйесінің іске қосылуы бұл үрдісті жеделдетті. Осы мақсатқа мемлекет 100 миллиард теңге бөлген. Десе де азаматтар қытайлық көліктерге көңіл бөледі екен. Алтайда сатылған 52 мың көліктің 3 мыңы осындай өнім. Ал екінші жарты жылдықтағы сатылым кәсіпорындардың өндірістік қуатын арттыруымен валюта бағамына әрі логистикалық кедергілердің еңсерілуіне тікелей байланысты. Мамандары мәселе шешілсе, жылды абыроймен аяқтауға әзір отыр. Алғашқы жарты жылда жергілікті зауыттар өндірісті 30%-ке арттырды. Басын күшті жеңіл көлікке салдық. Сөйтіп 47 мың данасын шығардық. Былтыр 34,5 мыңы өндірілді. Жеңілдетілген несиелеу бағдарламасының іске қосылуы сұранысты еселеп жіберді. Біз ол бойынша 10 мыңдай көлік саттық. Ал әлемде алғашқы жарты жылда 38,5 миллион автокөлік сатылды. Бұл былтырғы кезеңмен салыстырғанда 8,5%-ке көп. Әсіресе маусым әлемдік автонарық үшін олжалы ай болды. Қытайдағы көрсеткіш айтарлықтай, мұнда бір айда 2,5 миллионға жуық көлік сатылды. Бұл былтырғы кезеңмен 29%-ке көп. Тізімді ақш пен батыс еуропа жалғайды. Қос мемлекетте қос алғанда 2,12 миллион көлік сатылды. Жалпы әлемде алдыңғы айда 7,11 миллион темір тұлпар өз иесін тапты. Алайда жаһандық сарапшылар қуануға әлі ерте дейді, себебі бұған дейінгі болжамды ұмытпау қажет. Оған сай биыл және келесі жылы жағдайдың құбылуына қарай нарыққа 2,5-4 миллион автокөлік шығарылмай қалуы мүмкін. Бұған геосаяси ахуал мен қажет жабдықтардың әлі де жетіспеуі себеп. Жағдай реттелсе, жыл соңына дейін әлемдік автоөндірісте 82 миллион, келесі жылы 88 миллион көлік шығарылады. Пессимистік болжам орындалса, 2030 жылға қарай оның саны 25 миллионнан сәл ғана асады. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріміз шуақты болсын.
Әлемде ядралық қаруды қолдану қаупы күшейді. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерреш ядралық қаруды таратпау туралы келісім шартқа мүше елдердің конференциясының ашылуында мәлімдеді. Халықаралық құрылым жетекшісі бұған дейін мұндай дағдарыс таяушығы және Корея түбегіне қатысты орын алып келсе, енді Украинадағы қақтығыстан жағдай тіпті шиеленісіп кеткенін айтады. Әлемде ядролық қаруды қолдану қаупі Қырғи-Қабақ соғыстан бергі ең қатерлі деңгейге жетті. Себебі оның алдын алуға бағытталған 1968 жылғы құжаттың тиімділігі төмендей түскен. Осыған байланысты Біріккен ұлттар ұйымы басшысы әлем елдерін ядролық қарудан бас тартып, оны толық жоюға шақырды. Ядролық қаруды ешқашан қолданбаудың жалғыз кепілі оны толық жою. Біз осы мақсатқа жету үшін тыным таппай әрекет етуіміз керек. Алдымен әлемдегі бүкіл жойқын қаруды азайту қажет. Ол үшін қолда бар көп жақты келісімдерді пайдаланып, мәселені шешу жолдарын қарастыруға күш салу маңызды. Конференцияда көтерілген басты мәселелер Украинадағы ахуал және Солтүстік Корея мен Иранның ядролық бағдарламасы болды. АҚШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен жойқын қаруды қолданудың алдын алуға бағытталған құжаттың тиімсіз тұстарын өзгерту қажет деді. Ал Германия сыртқы істер министрі Анналена Бербак Тегеранды 2015 жылғы ядролық келісімді орындауға шақырды. Ядролық қаруы бар барлық мемлекеттер жауапкершілікті сезінуі керек. Біз өз тарапымыздан ядролық шиеленіске әкелетін қадамдарға жол бермеуге күш салып келеміз. Әлемде күшпен немесе қорқыту арқылы ядролық тежеуді жүзеге асыруға жол берілмеу керек. Біз мұндай әрекетке бірлесіп қарсы тұруымыз қажет. Иранның ядролық бағдарламасы бізді алаңдатады. Ядролық қаруы жоқ ешбір елге уранды 60%-ға дейін байытудың негізі жоқ. Ал Ресей мен Украина арасындағы қақтығысқа келетін болсақ, Ресей ядролық қаруы жоқ елге шабуыл жасап, Будапешт меморандумын бұзды. Мәскеудің ядролық қаруды қолдануға қатысты мәлімдемелері Біріккен ұлттар ұйымының қарусыздану жөніндегі комитетінің қол жеткізген жетістіктеріне қауіп төндіріп отыр. Ядролық қаруды таратпау жөнінде келісім шартқа қол қойған елдердің конференциясы әр 5 жыл сайын өтеді. Бірақ пандемиядан 2020 жылы өтуі тиіс 10-шы бас қосу кейінге шегерілген еді. Дәурен Ақашұлы, Хабар 24. Қытай қарулы күштерін күшейтіп жатыр. Бұл туралы осы елдің қорғаныс министрі ВФНХ мәлімдеді. Бейжің қолға алған шараны 2035 жылға дейін аяқтап бітірмекші. Ал 2050 жылға таман қарулы күштерін әлемдегі ең мықты әскерге айналдыруды жоспарлап отыр. Сондай-ақ жаңа доктринаға сәйкес әскер аймақтық қорғаныстан майдан алаңында әрекет етуге күш салынбақ. Қытай халық азаматтық армиясы бүгінде саны жағынан ең үлкен әскер саналады. Әскер қатарында 2 миллионнан астам жауынгер бар. Куба билігі ел астанасы Гавананы электроэнергиясынан ажырата бастады. Жарықты өшіру уақытты мемлекеттік телеарналарда ресми әлеуметтік парақшалар арқылы хабарланады. Электр тапшылығы 2 миллиондай тұрғынға оңай соғып жатқан жоқ. Көшеде бағдаршамдар істен шығып, ғимараттарда желдеткіштер жұмыс істемей тұр. Елдегі электр станцияларының 90% отынға зәру. АҚШ салған санкциялар мен коронавирустан еш алмай отырған Кубада инфляция дес бермей отыр. Өзім дым кәспін, электр қуаты болмаса, ауа баптағыш қоса алмаймыз. Аптап ыстықтан басым ауырады, еркін тыныстау мүлде мүмкін емес. Маймыл шешегінен Перуде алғаш рет жергілікті тұрғын көз жұмды. Рейтерс агенттігінің хабарлауынша, 45 жастағы ер адам осыған дейін иммун тапшылығына шалдығып ем алып жүрген екен. Үндістан астанасы Нью-Делиде де 22 жастағы тұрғын маймыл шешегінен қайтыс болды. Ол жақында ғана Біріккен араб әмірліктерінен ұшып келген екен. Билік марқұммен байланыста болған 20-дан астам адамды оқшаулады. Бұған дейін аталған вирустан Испания мен Бразилия тұрғындары жан тапсырған болатын. Әлемде маймыл шешегін жұқтыру бойынша АҚШ көш бастап тұр. Қазіргі сәтке дейін науқастар саны 5000-нан асты. Ауруға байланысты төтенше жағдай жарияланған Сан-Франциско қаласында вакциналау орталығында жүздеген адам ұзын сонар кезекте тұр. Бізге өткен жұмада 4000-ға жуық жаңа екпе әкелінді. Бірақ бұл партия осы аптаның аяғына дейін таусылатын шығар. Ал жоғарыдан берілген нұсқауға сәйкес қала бойынша 40000-дай тұрғын вакцина салдыруға тиіс. Хабарымызды жалғастырамыз.
Отандық ұшқышсыз басқарылатын ұшу аппараттары сынақтан өтті. Дрондар жүкті тасымалдайлады. Олардың бар ерекшелігі құрастыру формасында. Тікұшақ типтес ұшу аппараттарының мүмкіндіктері жайында тілші материалынан тамашалаңыздар. Бұл тікұшақ типті ұшқышсыз басқарылатын аппараттың алғашқы сынағы. Құрастырушылардың мақсаты отандық өндірістен шыққан дронның мүмкіндіктерін көрсету. Айтуларынша, оны қазірдің өзінде жүк тасымал үшін қолдануға болады. Темір құс 7 келіге дейін зат көтер алады, ал бүгін шу аппараты 700 метр биіктікке көтеріліп, Каспий теңізінің әсем көріністерін таспаға басты. К примеру, смотрите, стоит в Каспийском море там вышка. Мәселен, теңіздегі мұнарадан жағалауға дейінгі қашықтық 15-20 шақырым. Тапсырыс беруші флеш-картаны жеткізу үшін кеме немесе тікұшақ жалдауы қажет. Әрине, оның шығыны көп, және көбіне қауіпсіз емес. Ал біздің ұшқышсыз басқарылатын аппаратымыз ол жұмысты еш қиындықсыз орындай алады. Квадрокоптер болса, 15-20 шақырым қашықтыққа дәлме-дәл ұша алмайды. Құрастырушылар командасы дронды кезгелген іске төзімділігі үшін зор мақтанышпен ілбіс деп атайды. Оның негізгі миссиясы таулы, орманды алқап секілді адам жету қиын аудандарда қызмет көрсету. Ұшу аппараты үш кезеңмен құрастырылады. Алдымен суреті бейнеленіп, құрылымы егжей-тегжейлі әзірленеді. Аэродинамикалық мүмкіндіктерімен ұшу массасында ескеру қажет. 3D принтерде сұлбасы дайын болған соң, инженер-құрастырушылар әр бөлшегін жасап шығарады. Зависимости от технологического процесса. Біз технологиялық процесс барысында қажетті беріктік, жеңілдік және өзге де өлшемдерді белгілеп аламыз. Кейін бұл матаны матрицаға орналастырып, арнайы шайырға малып, вакуумдаймыз. Оны бояп, әрлеген соң тікұшақтың бір бөлігі дайын болады. Бұл дрондар -30-дан +45 градусқа дейінгі температурада ұша алады. Компанияның өнімдері негізінен жекелеген серіктестерге бағытталады. Ұшу аппараттарын жөндеу мен техникалық қызмет көрсету бағытында белсенді дамытуда. Осылайша ішкі нарықты сапалы өніммен қамтуды көздейді. Рухани Асқар, Камила Тастанбеков, Артур Гашников, Хабар 24. Жақын жаңалықтармен жалғастырсақ, Еврода газ тұтынуды 15%-ке қысқартады. Кәрі құрлық елдері жуырда осында келісімге келді. Тиісті құжат келер жылдың наурыз айы аяқталғанша күшінде болады. Жалпы одақ өкілдерінің айтуынша, мұндай шара бірінші кезекте халықтың қыс кезінде көгілдір отынға жұмсайтын шығынын азайтуға бағытталған. Сондай-ақ ол ресейлік газ тасымалында болуы мүмкін іркілістерге дайындалуға көмектеседі. Испания электр қуатын үнемдеу режиміне көшті. Оған сәйкес жазда барлық мемлекеттік мекемелер, сауда орталықтары, кинотеатр, қонақ үй, вокзал мен әуежайлардағы ауа температурасы 27 градусқа дейін ғана суытылатын болады. Ал қыс мезгілінде температура 19 градустан аспау керек. Министрлер кабинетінің кезекті отырысында осындай шешім қабылданды. Жаңа ереже осы айдан бастап 2023 жылдың қараша айына дейін жалғасады. Зерттеу және қуат үнемдеу институтының мәліметіне сәйкес температураны 1 градусқа төмендету арқылы энергияны ұтымды пайдалануға болады. Осылайша жылына шамамен 1 миллион еуродан астам қаражат үнемделеді. Ал Германияда тоқтап тұрған көмір электр станциясы жұмыстай бастады. Төменгі Саксонияда орналасқан электр станциясының іске қосылуына энергетикалық дағдар себеп болды. Аймақта газдың жетіспеушілігінен электр қуатын өндіретін компанияларға салмақ түсіп отыр. Сондай-ақ Ресейдің солтүстік ағын құбыр арқылы жеткізілетін көгілдір отыны 20%-ке азайған. Калифорния штатында екі адам жанып кетті. Олар отқа оранған көліктен шыға алмай қалған. 29 шілдеде басталған өрт әлі сөндірілмеді. Аймақта 3000-ға жуық тұрғын баспанасынан айырылды. Тағы 5000-дай үйге қауіп төніп тұр. Тілсіз жау қазірдің өзінде 23000 гектар аумақты жалмап үлгерген. Калифорния штатында бір тамшы жаңбыр жаумағалы бірнеше айдың жүзі болды. Алапат өрт бәрін жайпап жалмап барады. Салынғаны 100 жылдан асқан үйлер күлге айналды. Біздің пошта ғимараты да өртеніп кетті. Мен сияқты барынан айрылған отбасылар көп. Ақшта нөсер жауын салдарынан Кентукки штатындағы тасқын құрбандарының саны 37 адамға жетті. Қайтыс болғандар арасында 4 бала бар. Бұл туралы аймақ басшысы мәлімдеді. Ол табиғат апатының зардабы әлі сейілмегенін ескертіп, тұрғындарды барынша сақ болуға шақырды. Іздеу құтқару жұмысына сарбаздар да тартылды. Олар баспанасыз қалған мыңдаған адамды уақытша тұрақта орталықтарына орналастырып, азық-түлік жеткізіп жатыр.
Тұрсын мен бара хандар билік құрған Иған қалашығы бөлініп кетудің азақ алдында тұрам. Осылай деп дабыл қаққан ауыл тұрғындары тарихи кешенді айнала радиусы 40 метр жерге дейін мемлекеттің қорғауында болып, ешқандай ғимарат салынбауы тиіс дейді. Алайда бұл жер жекенің қолына өтіп кеткендіктен сатып алған кәсіпкер тарихи орынға құрылыс бастап кеткен. Иған қалашығы Түркістан қаласынан 24 шақырым қашықтықта орналасқан, биіктігі 7 метр болатын төбешіктің аумағы 6 гектар жерді алып жатыр. Тарихи деректерде Жібек жол бойындағы шаһар орта ғасырларда үлкен сауда орталығы болған айтылады. Алайда қаланың қашан салынғаны туралы нақты мәлімет жоқ. Тарихи орын мемлекет қорғауында болғанына қарамастан, құрығызын кәсіпкерлер бұл маңды меншіктеп алып, сауда үйін салып жатыр. Ескі хан қаласының бұл номер 18-ші қорғаны Түркістан облысының жергілікті маңызы бар тарихи және мәдени ескерткіштер мемлекеттің тізіліміне енеді. Бұл жерде қазір заңсыз құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біз бұл бойынша 15-ші сәуір күні хабардар болдық, егесіне ескерту бердік, акт жасадық. Яғни бұл бойынша жаңағы өзімізден жоғары тұрған нелерге, мекемелердің барлығын хабардар еттік. Тарихымыз бүлінбесін деп шырылап жүргендердің бірі Беклорхан Ақсақал, Ескейхан ауылында туып өскен, 80-нің сеңгіріне шыққан қария 2000 жылдық мұрамыз аяқ асты болмаса екен дейді. Бүгінгі таңда өкінішке орай осы Бабаев Зәлі деген осы бір кәсіпкер мінереге шығып мына жолдың бойындан үлкен құрылыс жасап жатыр. Бұл аймақтың қасындан 40 метр төңірегінде құрылыс жасауға тыйым салынған. Осы ескерткішті сақтап қалуды сұранам, осыны қорғап қалуына. Иған қалашығын ең алғаш 1947 жылы оңтүстік Қазақстан археологиялық экспедициясы, одан кейін 2000 жылдары Түркістан археологиялық экспедициясы зерттеген. Қазба жұмыстарының басы қасында болған археолог Марат Тұяқбаев бұл мәселенің ұзақ жылдан бері түйіні тарқалмай келе жатқанын айтады. Бұл орта ғасыр қалалардың ең төменгі шекарасынан биік төбе ғой, содан сыртқа қарай 50 метр жердің барлығы сол қаланың қорғау аймағы деп есептеледі. Ол жерге ештеңе салуға, қазуға, егіс егуге рұқсат жоқ. Осы заңды біз 30 жыл бойы айқасып істетемей қойдық, тіпті 40 жыл болды. Ауыл әкімі заңсыз құрылыс бастап жатқан кәсіпкер Бабашевтің үстінен акт толтырып, тарихи мәдени мұраны қорғау, қалпына келтіру және пайдалану жөніндегі орталыққа хат жолдаған. Ал облыстық мәдениет басқармасы заң бұзушыға құрылысты тез арада тоқтату жөнінде ескерту жасап, Түркістан облыстық прокуратурасына өткізген. Облыстық прокуратура қызметкерлерінің мәліметінше, қазір бұл іс Түркістан қаласының мамандандырылған әкімшілік сотында қаралып жатыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы. Теріскейдегі құбылмалы ауа райына қарамастан Петропавл қаласының тұрғыны алма ағаштарын ластырумен айналысады. Қазір Сергей Загуланың саяжайындағы бір ағашта алманың 8 сұрпы қатар өседі. Зейнеткердің қала шетіндегі үйінде тағы не өседі? Кәнегі бағбанмен Айдарбек Айтмұхамбетұлы кездесіп келді. Мы купили дачу, тут была сплошь дичка. Сергей Загола 70-те, қазір ол бар уақытын қала шетіндегі саяжайда өткізеді. Жайғаны өткізбей түрлі табиғи тәжірибелер жасайды. Мысалы, алма ағаштарын ластырады, ұнаған сұрпын алып, басқа бұтаққа отырғызады. У меня вот на этом дереве 8 будет сұрпы. Мына ағашта алманың 8 сұрпы болады. Әзірге 5-еуі жеміс берді. Қалғаны келер жылы шығатын шығар. Ластырудың жақсы жері осы, өнім тез өседі. Сергей Загола алмұрт ағаштарында ұластырады. Мәселен, осыдан 3 жыл бұрын салынған мына бір бұтақ міне осында жеміс берді. Зейнеткер бұл саяжайды 2018 жылы сатып алған. Ол кезде аумақты шөп басып кеткен деп еске алады Сергей Загола. Содан әйелмен бірге бәрін ретке келтіріп, жанға жайлы орын пайда болды. На даче мы живем постоянно. Саяжайға сәуір айында келіп, күзге дейін осында тұрамыз. Қалаға тек қана азық-түлікке барып келеміз. Бұл жерде аянбай еңбек ету керек. Сонда ғана жемісін көресің. Қазір бағбанның саяжайында 22 алма ағашы бар, сонымен қатар қарбыз, жүзім өседі. Күзде кейіпкеріміз осының бәрін немере балаларына таратып береді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Петропавл, хабар 24. Хабарымыздың соңында ауа райына қатысты мәлімет. Бүгін елордада жаңбыр жауады деп күтілуде. Қазгидрометтің мәліметінше күндіз Астанада ауа плюс 24-ке дейін жылынады. Сонымен қатар құбылмалы ауа райы бүкіл ел бойынша сақталады. Республиканың басым бөлігінде найзағай ойнап бұршақ жауы мүмкін. 9 аймақта дауылды ескерту жарияланды. Солтүстікте, шығыста және оңтүстікте қатты жаңбыр жауып жел соғады. Түркістан облысының кейбір аудандарында да ауа райы жауын-шашынды болады.
Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.